Армстер Лаурнасында жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Бияхмет алдымен аңдатпа. Қостанай жылу энергетикалық компаниясы дебиторлық қарызды қайтару бойынша күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Бұл туралы сәлден соң мен Қарагөз Мақатов айтатын боламын. Қазақстанда уақыт белдеуін қайта ауыстыру үшін онлайн петицияға қол жиналып жатыр. Жауаптылар 50 мың дауыс жиналса, бұл мәселе қайта қаралады деп отыр. Қазақтың салбырымен беташары ЮНЕСКО-ның мәдени мұралар тізіміне енгізілбекші, бұл жайында мемлекет басшысы мәдениет және өнер қызметкерлері кездесуінде айтты. Қостанайлықтардың жылу мен ыстық суға дебиторлық берешегі 887 миллион теңгені құрап отыр. Осы себептен коммуналдық қызмет көрсетушілер компания сот орындаушыларымен бірігіп рейдтік шаралар өткізді қолға алған. Бұл жайында тілшіміз тарқатады. Қостанайлықтардың жылу мен ыстық суға берешегі азаймай тұр. Коммуналдық қызмет көрсетуші компанияның мәлімдеуінше дебиторлық берешек 887 миллион теңгені құрап отыр. Келеңсіздіктермен күресу мақсатында сот орындаушылар мен жылу компаниясының өкілдері арнайы рейдтік шаралар өткізуге кіріскен. Жылу берушілер борышкерлердің пәтерін аралау жұмыстарын күнделікті жүргізеді. Есік ашқандарға қарызды өтеу бойынша хабарлама таратылады. Контролерлер борышкерлердің үйіне барып, берешектің бар туралы хабарламаны тапсырады. Борышкерлер үш күн ішінде қарызды өтеуі қажет. Қарыз төленбесе, атқарушылық жазба шығару үшін құжаттар нотариусқа жіберіледі. Сондай қарыз өтелмеген жағдайда ыстық сумен жабдықтау сөндіріледі. Коммуналдық қызмет көрсетуші компанияның мәлімдеуінше арнайы рейдтік шаралар берешекпен күресудің тиімді әдістерінің бірі саналады. Бұл жыл сайын өткізілетін шара. Тек жылу аралық кезеңде жеке сот орындаушылармен өткізілетін рейдтік шаралардың саны артып отыр. Сондай ақ қарызды қайтару бойынша әрбір борышкерге жеке қоңырау шалынады. Сонымен қатар, біз тұтынушыларға жылу және ыстық сумен жабдықтау қызметтері үшін қарызды өтеу бойынша жұмыс күндері сағат 17:00-ден 21:00-ге дейінгі аралықта қоңырау шаламыз. Қоңырау шалу демалыс күндері сағат 11:00-ден кешкі 8:00-ге дейін жүргізіледі. Бұдан бөлек бақылаушылар өз учаскелеріндегі борышкерлерге жеке қоңырау шалады. Сондай-ақ коммуналдық қызмет көрсетуші компания жылу берумен ыстық сумен жабдықтау үшін тұрғындарға әр айдың 25-нен кешіктірмей қарызды төлеу керектігін ескертеді. Тұтынушылар берешек бойынша жағдайды сот орындаушыларға жеткізбес үшін абоненттік бөлімге хабарласуына болады. Кез келген тұтынушымен берешекті өтеу бойынша жеке кесте құрылып жұмыс жүргізіледі. Валерий Тощев, Қарагөз Мақатова, Алау. Қостанайлықтардың көлік салығына 180 миллион теңге берешек болып отыр. Тіпті кей автокөлік иелерінің қарызы 2 миллион теңгеден асып жығылады. Мемлекеттік кірістер басқармасының өкілдері төлемді тездетіп жасау керектігін ескертеді. Себебі санаулы күннен борышкерлерден ақша өндіріп алу үшін оларға жеке сот орындаушылары жіберіледі. 1 сәуір күні елімізде көлік салығын төлеу мерзімі аяқталған болатын. Уақытылы төлей алмағандарға қарызды өтеуге тағы 30 күн берілген. Бірақ бұл мерзімде бітті. Енді сот орындаушылар борышкерлерін ақша өндіріп алуға кірісетін болады. Вот теперь по истечении 30 рабочих дней. 2024 жылдың 24 мамырында салық бұйрықтары жасалады. Кейін 5 күн ішінде борышкерлер салығын жабуы тиіс. Егер олар 5 күн ішінде берешегін өтемесе, автоматты түрде сот орындаушылар жіберіледі. Мамыр айының басында қостанайлықтардың салық берешегі 300 миллион теңге жуықтаған болатын. Қазір ол 180 миллион теңгені құрап отыр. Мемлекеттік кірістер басқармасы мамандары атап өткендей, азаматтардың көпшілігі қарыздарын өз еркімен өтейді екен. Ал салық қарызын өтеп жүрмегендерді жауапқа алудың түрлі тетіктері бар. Оған жауапты ведомство өкілдерінің полицейлермен бірлескен рейдке шығуы. Бұдан бөлек жылдар бойы қарызы шарықтап кеткен қостанайлықтар да бар. Олардың сомалары қазірдің өзінде 2 миллион теңгеден асып жығылады. Сондай ақ бізден жылдан жылға ауыспалы берешегі бар борышкерлер жетеді. Көпшілігінде көліктері жоқ. Олар сенім хат арқылы оны сатып жібереді. Көлікті есептен шығарғанға дейін оған салық жарнасы түсіп отырады. Бірақ олар жауапты адамды таппағандықтан жылдан жылға қарыздары өсіп отырады. Сондай ақ салық қызметкерлерінің айтуынша, егер құжаттар сот орындаушылардың қолына түссе, онда борышкерлердің жағдайы қиындамақ. Өйткені бұл қызметкерлердің банк шоттары мен мүлікке тыйым салуға құқығы бар. Сонымен қатар, егер қарыз сомасы 40 айлық есептік көрсеткіштен асса, елден шығуға тыйым салынуы мүмкін. Алексей Краснов, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Қостанай облысының ауылдарында ауыз суға субсидияланатын тарифті ұлғайту жоспарлануда. Естеріңізге сала кетейік, мемлекет жыл сайын осы мақсаттарға шамамен 2 миллиард теңге бөле отырып, су үшін шығыстардың басым бөлігін өзіне алатын. Мысалы, егер ол болмаса, Амангелді ауданындағы Құмкеші ауылының тұрғындары бір текше су үшін 5000 теңгеден артық төлейтін еді. Қазір ол 55-70 теңге көлемінде ғана.
Қостанай облысы бюджетнің ауылдық жерлерде ауыз суды субсидиялауға жұмсалатын шығыстары жыл сайын өсуде. Тарифтің өзі өскендіктен ғана емес, сонымен қатар жаңа су құбырлары да қосылған. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы соңғы 5 жылда бұл сома 952 миллион теңгеден 2 миллиардқа дейін екі есе өскенін айтты. Бүгін таңда ауыл тұрғындары жеке есептеу құралдарының болуына немесе болмауына байланысты бір текше метр ауыз су үшін 55-70 теңге төлейді. Халыққа ұсынылатын төлем мөлшері бүкіл ел бойынша төмен, және бұл ауылдық жерлерде. Әсіресе жаз мезгілінде ауыз суды шамадан тыс үнемдемей жұмсауға әкеледі. Еліміз бойынша бізде Батыс Қазақстан облысында жоғары төлем бар. Онда бір текше метр ауыз су үшін төлем 900-200 теңгені құрайды. Біз төлемді көтеруді жоспарлап отырмыз. Жобаланатын төлем мөлшері 140-90 теңгені құрайды. Бұл ретте коммуналдық қызметкерлердің су тарифтері 128 теңге текше метрден 5,5 теңгеге дейін. Амангелді ауданы Құмкеш ауылының тұрғындарының ауыз су тарифі осындай. Бірақ олар үшін барлық соманы тарифті текше метріне 55-70 теңгеге дейін төмендете отырып мемлекет төлейді. 50-70 теңгелік төлем 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап бекітілді. Бұрын бұл төлем 30-40 теңгені құрайтын, бірақ ол 2006 жылдан бері қолданыста болды және 2023 жылға дейін көтерілмеді. Сол көтерілмегендіктен және бұл өте төмен тариф болғандықтан адамдар ауыз суға ысырап ете бастады. Өткен жылы бюджет 170 мың адам тұратын 130 елді мекенге ауыз судың құнын субсидиялады. Оған 1,9 миллиард теңге жұмсалды. Биылғы жылы сома кем емес бөлінді, бірақ ол да ұлғайтылатын болады. Өткен маусым айының соңына қарай Федоров ауданы Пешковка, Қарасу ауданы, Амангелді және Наурызым ауданы Раздолин ауылдарының су құбырлары субсидиялауға қосылады. Субсидияланатын тарифтің ұлғаюына келетін болсақ, алдағы айдың ішінде энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы барлық құжаттарды Қостанай облыстық мәслихатында қарау үшін дайындайды. Ал депутаттар түпкілікті шешім қабылдайтын болады. Қазақстанда уақыт белдеуін қайта ауыстыру үшін онлайн петицияға қол жиналып жатыр. Жауаптылар 50 мың дауыс жиналса, бұл мәселе қайта қаралуы мүмкін деп отыр. Естеріңізге сала кетейік, 1 наурыз күні ел бойынша ортақ уақыттың белдеуі енгізілген болатын. Биыл 1 наурызда еліміз бойынша бірыңғай уақыт белдеуі енгізілген болатын. Қазір тұрғындардың дені екі жаққа бөлініп алған, яғни кейбірі бұл уақытты қолайсыз деп санайды. Уақыт қолайлы. Е, азында тұруға ыңғайлы бізге. Біз өзіміз сиыр бағамыз, мал шаруашылығы алды. Сонымен азында ерте тұру күшті. Как раз сағат 5-6-та тұрамыз, Аллаға шүкір. Күн жарық. Аха, күн жап жарық әпеден. Төртте қазір күн ашық қой әдемі. Мен ойлаймын, осы уақыт таңертең ерте тұруға ыңғайлы деп ойлаймын. Шаруамыз ерте бітеді, ерте жұмыс басталады деген сияқты ғой. Осы уақыт қалсын дейсіз ғой. Қалсын осы уақыт. Қыста енді қиын әрине. Қыста нешпен қиын деп ойлайсыз? Енді түнде барасың, там болса да. Кешке қайтып келесің, қайтадан түн шыққандай балалар. Балалар осын өзіміз болсын. Я думаю, что надо. Уақытта ауыстырды. Басында үйрене алмадық әрине. Қазір ақырындап қалыпқа түсіп жатырмыз. Бірақ менің ойымша, жылдар бойы үйреніп қалған уақытты қайта қалпына келтіру қажет. Қарсы болған тұрғындар қазір ресми сайтта петицияға қол жинап жатыр. Уақыт белдеуін орнына келтірсін дегендердің саны қазір 30 мың дауысқа жеткен. Ал мемлекеттік органдар бұл мәселені қайта қарау үшін 50 мың қол жиналуы керек. Бірақ азаматтардың дені петишн сайтында дауыс жинау қолайсыз, қол қою өте күрделі деген пікір қалдыруда. Епетейшін сайты ЕГОВ электронды үкімет порталында пайда болмайынша телефон арқылы қол қою мүмкін болмайды. Тек компьютер арқылы дауыс береміз. Мұның барлығы әдейі аз дауыс жинау үшін жасалып отыр ғой деймін. Бұл сайтсыз дауыс беруге болады ма? Әлде қашан 50 мың дауыс жинап алатын едік, ЖСН арқылы ғана болғандығы ыңғайлы болар еді. Әдейі бәрін қиындатып отыр. Мәселен, СМС арқылы немесе ЖСН Каспи арқылы дауыс беру мүмкіндігін қарастыру керек. Барлық дауыс бірдей есепке алынбай жатыр. Менің артымша 5 адам дауыс берген еді. Әдейі бақылап отырдым. Дауыстар қатарына тек үшеу енді. Сондықтан дауыс ақырындап жиналып жатыр. Эпетишн веб-сайтында тіркелу үшін компьютеріңізге NCLR орнату қажет. Бұл мемлекеттік порталдардағы деректерге қол қоюға арналған қосымша. Оны орнатып, іске қосқаннан кейін сіз ЦП кілті арқылы қолданбаныңызға қол қоя аласыз. Ол сіздің компьютеріңізге жүктелу керек. Ал жауаптылар қарсылық онлайн жүріп жатқанын білеміз дейді. Әзірге ешбір тілек арыз қарастырылмайды. Себебі қол жеткіліксіз. Необходимое количество голосов, вы знаете. Петицияға қол қоятындардың саны 50 мыңға жеткен кезде бұл мәселені қарастыратын боламыз. Бұл басты шарттардың бірі. Сондықтан әліптің артындағы әзірге күту қажет. Қажетті көрсеткішін алған соң белгілі ережелер бойынша қарастырамыз.
Бұрынғы уақыт белдеуі бойынша петицияға қол жинау 4-ші қарашаға дейін жалғасады. Тиісті дауыл жиналса, бұл мәселе қайта қаралуы мүмкін. Олжас Есенжігітов, Асланбек Ахмет, Қарагөз Мақатова, Алау. Қостанай облысының 4250-ге жуық оқушысы биыл түлек атанып мектеп тәмамдайды. Олардың 138-і алтын белгіге үміткер. Ал Ыбырай Алтынсарин атындағы мамандандырылған мектеп гимназиясының түлектері қандай саланың маманы болатындарын жақсы біледі. Ұстаздардың сөзінше, қазір техникалық мамандықтар мен IT саласын таңдайтындардың қарасы көп. Айдана Утилиева Ыбырай Алтынсарин атындағы мамандандырылған мектеп гимназиясының биылғы жылғы түлегі. Алтын белгі үміткер IT саласының маманы болсам дейді. Басты мақсаты білікті маман болып елге қызмет ету. Қазір ұбытыға барынша дайындалып жүр. IT мамандығын таңдап жүрмін. Бұл сала мені өзектілігімен, көп салалығымен қызықтырады. Себебі қазіргі таңда әрбір елдің даму бағытындағы ең бір сондай көп назар аударатын жақтардың бірі ол осы цифрлық технологиялық даму. Және де мен болашақта Қазақстанның цифрлық технологиялық дамуына өз үлесімді қоса аламын деген үміттемін. Айя Даушева инженерия бағыты бойынша маман болуды мақсат еткен. Шахмат ойнаудың алдына жан салмайтын түлек. Барлық жетістігім ұстаздарының арқасы дейді. Ол да алтын белгі үміткері. Ең алдымен мен 5-7 сыныптарда дәрігер болғым келді, өйткені мен мажим дәрігер. Бірақ та мен үшін физика мен математика деген пәндер өте қызықты болып жүр. Сол себептерден мен 9-10 сыныптардан бастап инженер болуға жоспарлап жатырмын. Ыбырай Алтынсарин атындағы мамандандырылған мектеп гимназиясына биыл 47 түлек түлеп шығады. Ұстаздардың сөзінше, олардың ені IT және технологиялық техникалық заманауи қат мамандықтарды таңдап отыр. Жалпы 47 түлектің ішінде 2 алтын белгіміз бар. Осы 47 оқушының ішінде ұлттық бірыңғай тестілеуге барлығы 44 оқушы барады. 3 оқушымыз бізде осы емтиханнан ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылып отыр. Енді бұл балаларымыз сыртқы дейміз ғой, шетелде қазіргі заманның өзі талабы, заманауи ата-аналардың өзі сұраныстарымен, өздерінің тілектерімен осы балаларға шетелге оқуға барады. Сол балаларымыз жаңағы ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырмайды. Жалпы Қостанай облысы бойынша 25 мамыр күні бір демде 4250-ге жуық оқушы мектеп бітіреді. Олардың арасында алтын белгі үміткерлері 138. 25 мамырда енді 11-ші сыныптың түлектеріне салтанатты шара өтеді. Мектеп қабырғасында мектебім мың алғыс саған деген осындай іс шара. Енді ол іс шараны мектептер өздері. Жалпы Қостанай облысы бойынша 25 мамыр күні арнайы тақырыптық сынып сағаттары өткізілетін болады. Бұл түлектерге де қатысты. Мамандардың сөзінше, қазір түлектердің ені ұбт-ға қатысуды ұйғарып жүр. Өткен жылдар 60% қатысқан болса, биыл 80% ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға ниет білдірген. Олжас Есенжігітов, Асланбек Ахмет, Мадина Бултаева, Алау телеарнасы. Бүгін Қостанай теміржол вокзалында оба ауруына қарсы оқу-жаттығу жиын өтті. Шара барысында халаттылар ойластырылған сценарий бойынша аса қауіпті инфекцияға қарсы тәжірибелерін пысықтап, аурумен бетпе-бет кездескен кезде қандай іс атқаратынын пысықтады. Толығырақ келесі жетте көріңіз. Бұл Алматы Қостанай бағытындағы нөмірі 43-ші поезды. Железнорудный станциясына өте бере жолаушылардың бірі өзін жайсыз сезінгені туралы жол серікке хабарлаған. Жас жігіт дәрі қабылдаса да дене қызуы түспеген. Ақырында оның оба ауруына шалдыққан анықталды. Бұл көрініске қарап төтенше жағдай туындады деп ойлауыңыз мүмкін. Шындығына келгенде бұл оқу-жаттығу шарасы. Мұнда төтенше жағдай департаменті қызметкерлері мен медицина мамандары, инфекционист дәрігерлер карантиндік жағдайда шұғыл түрде әрекет етуді пысықтап жатыр. Ең алдымен инфекцияның сыртқа таралуына, басқа жолаушылардың жұғуына жол бермеуіміз қажет. Осы себептен вагонды қоршап, жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін шұғыл түрде әрекет етеміз. Оқу-жаттығу шаралары барысында науқасқа алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, онымен байланыста болған адамдардың барлығы тексерілді. Бұл дайындық шаралары болғанымен оған жауапкершілікпен қарау аса маңызды. Себебі дәл осындай жағдай туындаса, жол серіктен бастап медициналық қызметкерлер дұрыс әрекет ете алуы шарт. Оқу-жаттығу шараларын жыл сайын өткізу дәстүрге айналған. Тек тақырып өзгеріп отырады. Бүгінгі өткізілген оқу-жаттығулардың басты мақсаты теміржол қызметкерінің, әсіресе хабар таратушы диспетчерлік қызметкердің азаматты қорғаныс штабының функционалдық міндеттерін пысықтау, сондай-ақ облыс пен қалалық медицина ұйымдардың шұғыл түрде әрекет етуін тексеру.
Шара барысында науқасқа алғашқа медициналық көмек көрсетілет, диагноз қойылып, ол инфекциялық бөлімге жіберлет. Ал вагондағы төсек орын жанартылып, дезинфекцияланады. Жолаушыларға қажетті көмектің барлығы толығымен жасалады. Айта кететін жайт, елімізде оба ауруы соңғы рет 2003 жылы тіркелген. Бұған қарамастан сала мамандары кез келген жағдайға саққадай сай болу үшін оқу-жаттығы жиындарын жыл сайын өткізіп тұрады. Виктор Баташко, Қарагөз Мақатова, Алау. ЮНЕСКО-ның мәдени мұралар тізіміне Қазақтың салбұрыны мен беташары енгізілмек. Бұл жайында мемлекет басшысы мәдениет және өнер қызметкерлерімен кездесу барысында айтты. Халқымыздың тарихи мәдени мұрасын сақтап, оларды молайту мақсатында мұндай қадамдар жасау маңызды деп отыр президент өз сөзінде. Салт дәстүрлеріміз бүгінде өз тәртібімен орындалып жүрмек. Келесі жүттен көріңіз. Ырымшыл қазақ халқында салт-дәстүрдің сан түрі бар. Олар ғасырлар бойы атадан балаға тарап, халық арасында жиын той мен күнделікті өмірде қолданылып келеді. Бірақ кей рәсімдердің бүгінде әдеп өзгеріп, сұрақыланып бара жатқанын көпшілік біле бермейді. Мәселен, үйлену мен келін түсу тойларында жасалатын беташар салты бастапқы тәртібін жоғалтып алған сыңайлы. Бұл тұжырымды белгілі тұлғалар да топшылап отыр. Дәстүрлі әнші Манапбек Кадиров қазіргі таңда бұл салтты әркім өз қалауына қарай жасап, ыңғайлатады дейді. Осы көшені аралап сұраңызшы. Мен сізге айтайын, бір неше түрлі вариантын естейсіз беташардың. Әргім әрқалай жауап береді. Менің бұған қарсы болатының бір нәрсе бар мынау. Қазіргі біздің балаларымыз заманы ашып жүр ғой. Оны келеді де фонограммаға қосып алады. Оны келеді де 3-4 адам айтады. Ана жерде келінді қоршап бишілер тұрады. Шымылдығын ұстап. Оған қасында заң бойынша бұл кәдімгідей біздің салт дәстүріміз ғой, бұл үлкен рәсім. Бұған көз жұмып қарауға болмайды. Өз кезегінде дәстүрлі әнші Манапбек Кадиров беташардың бүгінде уақытынан кеш түс ауып кеткеннен кейін жасалып жүргеніне де ашынады. Дәстүрлі әншінің айтуынша, қазір көпшілік рәсімнің уақытын ыңғайына қарай бұрмалап жүр. Ал бұл бұрыннан келе жатқан салтқа қайшы деп отыр. Қазақтың салт дәстүрі бойынша түске дейін ғана бетті ашу керек. Түс ауып кеткен соң бет ашылмайды. Ол дәстүрді сақтап отқан жоқпыз. Алып келеміз де, келінді әкелеміз де, кіргізе саламыз. Оның беті ашық, осы шымылдықтың артында отыр деген. Жарайды, оның бәрін енді қояйықшы. Бірақ дегенмен де салтқа бір көңіл бөлсеңіздер, оны алып келеміз де ресторанда деп тарс еткізіп басшыламыз. Беташарды өткізу әдебі жыл санап өзгеріп келе жатқанын еліміздің халық ақыны Әсия Беркенова да растап отыр. Мәдени қайраткердің айтуынша, бүгінде шаңыраққа келін болып түсетін қыз балалар болашақ қайын жұртының үйіне барып, алдын ала көрісіп, барлығымен танысып алады екен. Негізі сол келіннің бетін ашу болғанымен, оның қай жерде ашылуы, оның жаңағы келінді бұрын біреу көрді ме, көрмеді ме деген сияқты. Қазіргі енді гендерлік саясат деп көптеген қыздар өздері барып жігіттердің үйіне алдын ала көрініп танысып қойған әдепсіздіктен кейін бет ашудың мағынасы да кішкене бір жұқарып қалған сияқты. Көпшілік білетіндей бүгінде елімізде отбасылардың ажырасуы да жыл санап артып келеді. Екінші рет тұрмыс құрып жаңа әулетке келін атанатындар да жоқ емес. Онда да дүбірлетіп той жасалып халқымыздың салттары орындалады. Бірақ екінші рет келін атанған қыз келіншектердің беті ашыла ма? Мына қыз баланың беті келін болып түскенде бір-ақ рет ашылады беті. Болды. Кейін өзің білесің ғой, жаугершілік заман әменгерлікпен өтіп кетеді қалады мысалға. Мейлі кейбір қатаң дүние талақ болып қалады мысалға. Әйелді тастайды, әйелді төркіне жібереді. Ама ажырасу дейді ғой бізде. Болды. Келесі тұрмысқа шықса ашуға болмайды. Халқымыздың тарихи мәдени мұрасын сақтап, салт-дәстүрлерді қолдану тәртібін реттеу үлкен жұмыс. Мемлекет басшысы осы мақсатта анық қадамдар жасауда. Жуырда Астана қаласында өткен іс-шарада президент Қасым-Жомарт Тоқаев салбұрын мен беташар салттарын ЮНЕСКО-ның мәдени мұрасына енгізетінін атап өтті. Валерий Тощев, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.